Железноуданы Петиры Скалының маңдағы тас жолдан ауыр дене жарақаттарынан қаза тапқан адамның мәйті табылды. Полицейлер оның Ресей Федерациясы азаматы екен анықтады. Оқиға орнына ішкі істер департаменті жедел криминалистика басқармасының тәжірибелі қызметкерлер жіберілді. Тергеу іс-қимылдары барысында куәгерлер сұрастырылып, адамды жол бойында автокөлік қағып кеткен анықталды. Іздестіру барысында бампері зақымданған, қан іздері бар УАЗ 3962 маркалы автомашинасы анықталды. УАЗ маркалы көліктің бөлшектері табылды. Сол бөлшектер арқылы біздің криминалистер сол УАЗ маркалы көлікті тауып, содан кейін сол маркалы УАЗ-дың иесін тауып, сол иесіне барлық жиналған айғақтар арқылы сол ер адам өзіне осы қылмысты жасағанын мойындады. Қазіргі кезде Железноуданның тұрғынына қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жалғасуда. Ал осы істі жедел ашуда көзге түскен бөлімше бастығы полиция капитаны Талғат Нұралиев, ішкі істер департаменті жедел криминалистік басқармасының криминалисі полицияға лейтенанты Ғалымжан Гатин марапатталды. Сондай-ақ салтанатты түрде қызметкерлерді көтермелеу жөнінде бұйрық оқылды. Департамент бастығы құқық қорғаушыларды қылмыспен күресуде құқықтық тәртіпті және заңдылықты нығайтуда қосқан баға жетпес үлестеріне алғыс білдірді. Марина Сахарова, Азиза Исабай, Анатолий Класин, Ертіс Информ.